Түркістан облысында қабырғалары қақырап, едендері ойылып жатқан мектеп оқушыларды қабылдамақ. Сайрам ауданында арасты Шоқан Уәлиханов атындағы мектеп ғимаратының бақанда екі корпусы, спорт зал мен асханасына дейін адам өміріне қауіпті деп жабылған. Бұл туралы аудан әкімінен бастап облыстық мәслихат депутаттарына дейін хабардар дейді ауылдықтар. Көп күттірмей мәселені шешеміз дегенмен бірнеше жылдан бері сөз жүзінде қалған. Ал ата-аналары болса, қауіпті мектепке ұл қызын жіберуге қорқады. Толығырақ тілшіміз Бекабиев әңгімелейді. Сайрам ауданына қарасты Әсіләрік ауылындағы мектептің сырты бүтін көрінгенімен іші адам шошырлық. Қабырғалары қақырап тұр. Тіпті ересек адамның қолы емін-еркін сиятындай жарылған. Зәре құты қашқан ата-аналар сызаттардың жыл санап емес, ай санап үлкейіп бара жатқанынан қорқады. Мына мектебіміздің жағдайы мынадай аварийный состояниеде тұр. Мына қолды, мына 4 жылдың ішінде болған жарық. Мына қазір төмен түсіп бара жатыр. Қолдың асты шіріп жатыр. Асатқа беріп, мына қараңыздар, мынадай. Біздің балдарымыз осындай апатты жағдайда оқып жатыр. Жалғыз мен ата-ана емес, бүкіл ата-аналар қорқады осы жерге балдарын жіберуге. Үрейленіп отырады. Балдар мектепке кетті, келгенше Құдайдан жалынып отырады, аман есен келсін деп. Оның үстіне мына қазіргі мектептің адамдары біліп отыр ма, білмей отыр ма, қалған трещиде мектептерді мұғалімдер краскілеп жылда ремонттап қояды. Мұндағы мұғалімдердің сөзінше 2009 жылы мектеп пайдалануға берілгеннен соң ақ бірден қақырай бастаған. Едендері болса ойылып, плиталары өрмекшінің торындай жарылып кеткен. Ал оқу ордасының ішіндегі дәретхана мен шешіну бөлмесіндегі душ бір күнде істемепті. Былтырдан бері қауіпті деп педагогтардың өзі ғимараттың 40% бөлігіне оқушыларды кіргізбейді. Главный корпусты жапты дейді ме, екі шетін оқыдық қой, екі жағында. Балалар қысыла ма? Иә, балалар қысылады. Амал жоқ. Спорт залдарыңыз жарамсыз. Қай жақта оқытасыз? Қай жақта оқытасыз? Өйтіп отырсыз. Спорт залды біз стадион деп өттік. Жаңбыр қар болған жағдай? Жоқ. Жаңбыр қар болса класта өттік. Тәуелсіз сараптама спорт зал, мәжіліс залы мен асхана адам өмірі үшін қауіпті деп таныған. Мектептің қамқоршылық кеңесінің шақыртуымен мұнда аудан әкімінен бастап, мәслихат пен мәжіліс депутаттарына дейін болған. Көзбен көріп дереу мәселені шешеміз дегенімен нәтижесіз қалған. Облыстың әкімі Шөкеевке 3 мәрте хат жолдадым. Үшеуінде де жауап келді. Соңғы жауапты жаңа өздеріңізге көрсеттім. Сіздердің мектептеріңізге қаржы бөлінген, осындай сараптама жасалынған, 675 миллион теңге бөлінген. Биылғы жылдың, яғни 22 жылдың маусымынан бастап күрделі жөндеу жұмысы жүреді деген жауапта келді. Оны көрдіңіз жаңа. Бірақ одан да ешқандай әлі қайран жоқ. Бүгінде аудан әкімінен бастап білім бөлімінің басшылығына дейін шақыртқанымен бөлімнің бас есепшісі ғана келді. Айтуынша күрделі жөндеуге талай мәрте ұсыныс берілгенімен келесі жылға қала беріпті. Бұл жолғыда жауап солай дейді. Бұл мәселе осы жылы бөлінеді деген барлығы қаржы кеп тіреледі. Бюджеттің мүмкіншілігіне байланысты қазіргі күнге дейін бөліну мүмкін болмады. Енді кешегі күнде осы 2023-ке қалдырған соң мына оқу жылында жаңағындай қайттан жиналыстар болып шешу жолдары көтерілді. Сол жерде ұсыныс берілді. Біріншіден жаңа тасымалдау, екіншіден болмасам жылу жүйесін жөндеп беріп келесі жылға дейін оқуды сол осы мектепте оқыттыру. Білім бөлімінің 500 оқушыны басқа мектепке тасымалдайық дегеніне ата-аналар үзілді кесілді қарсылық білдірген соң бірнеше жылдан бері істен шыққан жылу жүйесін жөндеп береміз деп келісілді. Сөйтіп қауіпті болса да биыл оқушылар тағы тәуекел етіп мектепке келмек. Бекабиев Евгений Сергеенко, КТК, Түркістан облысынан.